Алтай арнасында жаңа Қазақстан, армысыздар. Студияда Қарақат Жақсылық қызы. Бүгінгі хабарда ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынас жайында әңгіме өрбітпекпіз. Студия қонағымен танысып болыңыздар. Ақмарал Назбиева, психолог. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Сәлеметсіздер ме? Біз тікелей эфирдеміз, сондықтан да тақырып төңірегінде туындаған сұрақтарыңыз болса, мархабат, хабарласыңыздар. 52-24-49 студиямыздың телефон нөмірі немесе 37-235-1034 WhatsApp нөміріне өз сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Тағыр мәрте қош келдіңіз деймін. Жалпы осы бір атана мен бала арасындағы қарым-қатынаста атаналар нені ескеріп, нені білулері керек? Енді жалпы атана бір енді тұрмыс құрады, семья құрады, иә, сол кезде жалпы алдын ала мен атана болам деп аса дайындалмайды. Иә, тіпті денсаулықты қоя тұра, тіпті психологиялық денсаулықты мүлдем бір жоспарламайды, иә. Сондықтан мен ойлаймын, ең басты атана психологиялық денсаулығы дұрыс болу керек. Ол дегеніміз, яғни, былайша қарапайым сөзбен айтқанда, нервісі тыныш болу керек. Сондықтан ең бірінші соған дайындалғаны дұрыс деп ойлаймын. Ата-ана мен бала арасындағы жаңағы көптеген мәселелер туындап жатады. Ата-ана баласын түсінбей жатады, кейде жаңағы бала ата-анасын түсінбей жатады. Осы тұрғыда мәселелерді қалай шешу керек ата-аналар? Дұрыс жолмен айтқанда, қалай балаға тәлім-тәрбие беру арқылы осы бір баланың мәселесін шешу керек? Енді шында да бір өзекті үлкен мәселе. Себебі қазір енді осы материалдық жағдайға байланысты көп атана жұмыста. Олардың уақыттары жоқ балаға қарайтын, иә. Одан кейінгі ең үлкен бір проблема деп айтайықшы, ол әлеуметтік желі болып тұр да. Өйткені өзімде анамын, өзімде әлеуметтік желіде көп отырып қоямын. Яғни осы әлеуметтік желі, Инстаграм, там TikTok тағы бір нәрседе отырған кезде балаға назар аударылмай қалады. Себебі бала үшін анасынан, әкесінен керек дүние ол не ол оның назар аударуы, иә, оның махаббатының бөлуі. Енді сол кезде осы жаңа біріншіден жұмыс, екіншіден сол әлеуметтік желінің арқасында балаларға көңіл бөлінбей қалып жатыр. Сондықтан осы жағын ата-аналар қарастырса деген бір ой. Енді әрине бір кеңес айту оңай, тамақ істеп жүріп те балаға көңіл аударуға болады, иә. Білмеймін, бір басқа жұмыс істеп жатып та бір қарап отыруға болады. Жалпы психологтардың айтуы бойынша, енді зерттеу бойынша айтады ғой олар, иә, балаға 15 минут сапалы бір көңіл бөлсе, сол жеткілікті дейді. Бірақ біз сол 15 минутты да сапалы бермей тұрмыз да. Өйткені баламен ойнап отырып, бір көзіміз былай телефонда отырады да, баланы емізіп отырып телефонда отырады да. Сондықтан 15 минут осы телефонды қойып тастап, баламен ойнаса күніне сол да жеткілікті деген зерттеулер бар. Көп жағдайда айтып жатамыз, иә, мысалы жаңағы бала бақша болсын, мектепке болсын, жаңағы балалар барып келгенде ата-анасы сұрау керек. Бүгін күнің қалай өтті, жаңағы немен айналыстың, қандай қызықты жаңағы сәттер болды деген сияқты. Сол дұрыс па? Иә, өте дұрыс. Бірақ та біздің ата-аналар көбінде қандай тамақ жедің, апай ұрысқан жоқ па деген сияқты сұрақтар қояды, иә. Ондай емес, мысалға бүгінгі күнде саған не ұнады, не ұнамады деген сияқты, яғни бір эмоциясын шығаратындай сұрақтар қойса, дұрыс сұрақ болар еді. Жаңағы балаларды көп еркелетіп жатамыз. Жаңағы ата-ана болғандықтан, жаңағы ең алғаш ата-ана атанған кезде жалғызым, тұңғышым деп балаларды еркелетіп жібереміз тым. Осы тұрғыда балаларды еркелетудің қандай да бір шегі болады ма? Неше жасқа дейін еркелету керек? Жалпы енді мынандай ғой, бізде қатты кетіп қалып жатады ата-аналар. Еркелету керек екен деп бүкіл білмеймін, мысалға біреудің үйіне барған кезде шкафындағы опарт қызып, оның бәрін төгіп лақтыртып, иә, ол дегеніміз шектен асқандық, иә. Өйткені кез келген бала ол өзінің жеке шекарасын қорғай білу керек, және де басқа адамның да жеке шекарасына кірмейтіндей болу керек. Енді еркелік деген ол өте керек нәрсе, бірақ еркелік деген орысша айтқанда вседозволенность емес. Яғни мамасы мен папасы оған мынау басқа біреудікі, мынау басқа біреудікін қозғауға болмайды, иә. Өйткені біз қалай істейді мамалар, екі бала төбелес қалды,
сол жерде аяқ астынан ұрысы шығып кетуі мүмкін, иә, сондықтан ондай болмас үшін баланы алдын ала мынау сенікі, мынау басқа біреудікі, ағаңдікі, бауырыңдікі деп өсіруіміз керек. Яғни осы жерде ата-аналар шатастырып алмаса екен деп ойлаймын да. Себебі еркелеткен кезде, мысалға, тіпті баланың миында ешқандай шекара жоқ болған кезде, ол өскен кезде де біреудің шекарасына кіретін болады. Яғни ол, мысалға, тіпті семья құрды дейікші. Семья құрған кезде де ол ойлайды, мысалға, ол ер адам болса, ол бала болса, ол ойлайды, әйелімнің шекарасын мен бұза берем, оны өзім білем деген сияқты. Яғни сол жерде де ол қақтығыстарға келеді. Ол тіпті семьяны қояйық, тіпті мектепке барған кезде. Ол мысалға көрші баланың қарындашын алғысы келеді, ол ала салады. Яғни ол басқа біреудің баласына да зиян келеді ғой, иә. Сондықтан осы моментті дұрыстап ата-аналар кезінен түсіндіру керек деп ойлаймын. Енді осы жерде еркелік жайлы айта кетейінші, тоже маңызды. Бұл жерде баланы қорғай білу керек деген ата-ана, ол басқа мәселе. Себебі бала ол әлсіз ғой. Бала әлсіз, физикалық тұрғыда да, психологиялық тұрғыда әлсіз. Сондықтан оны ата-анасы қорғай білу керек. Яғни қорғай білу керек дегеніміз не? Мысалға доғырды ойнап жүрді, біреудің баласы тиіс кетті, міндетті түрде мамасы бару керек. Бірақ скандал ашып, айғайлап емес, дұрыстап сөйлесу. Яғни, иә, өйткені ол да бала. Оның мамасымен айғайласу емес, оның мамасымен де жаңағы әңгіме ретінде сөйлесу. Яғни бала түсіндірме жұмысын жүргізу керек. Иә, бала өзінің анасының, әкесінің қорғайтынын білу керек те. Осы сұрақ мен ойлаймын өте маңызды. Мысалға мынандай жағдай болады, мектепте бір жағдай болады, бір мұғалімдер бір баланың шамына тиіп жатады. Енді ол кісілерді енді адамға қателесуі мүмкін, иә. Немесе басқа бір үлкен кісілер сөйлеп жатады балаға. Сол кезде баланы біз қорғай білуіміз керек. Себебі бала бізге сенбейтін болады өскенде. Одан кейін отырамыз өскен кезде, балам проблемасын маған айтпайды деп, иә, неге айтады? Өйткені айтқан кезде одан бәрі пайда жоқ айтқанмен деген сөз шығады, иә. Сондықтан ата-ана бұл жерде де жаңағы қатты мына жаққа кетіп бір ұрыс керіс шығара бермей, осы ортасын ұстауды үйрену керек деп ойлаймын. Ал егер жаңағы бір отбасында бір ғана жалғыз бала дейміз, ол жаңағы белгілі, яғни ол баланы еркелетеміз де, ұрсамыз да, тәрбиелейміз де, бірақ көп балалы отбасыларында, мысалы жаңағы 5-тен аса бала болатын болса, ата-ана жаңағы барлық баласына мейірімді қалай бере алады? Енді өте қиын сұрақ мен үшін, себебі менің бір ғана балам бар. Енді былайша айтқанда, өзің басында болмағаннан кейін енді мен тура айтам деп, енді өзімнің опытымнан айтам деп айта алмаймын, бірақ та шын мәнде баланы енді дүниеге әкелгеннен кейін ол енді ананың, әкенің ол міндеті. Ол беру керек махаббатты. Өйткені ол дүниеге әкелерде де ойланды ғой. Мен оған жаңағы көп айтады да, қазір материалдық жағдай, иә. Материалдық жағдай ол баланы толығымен бақытты етпейді. Иә, оның айфоны болуы мүмкін, керемет брендовый киімдері болуы мүмкін, иә, ата-анасының шамасы келетін шығар. Бірақ психологиялық шамасы келе ме, ол бөлек сұрақ, иә. Енді осындай жағдайда мен айтар едім, енді әрине ең бірінші бұл анасының ішкі жүрегінің тыныштығы болу керек. Иә, анасы өзі нервный болып, өзі елмен ұрсып жүрсе, ол әрине баласына ол жылулықты, мейірімділікті бере алмайды, иә. Сондықтан ең бірінші анасына, өзіне назар аудару керек. Және де екіншіден мынандай кеңес айтар едім. Жаңағы 15 минут дедім ғой. Сол 15 минутты әр балаға бөлу керек. Енді жалпы соңғы кезде практикада мынандай дүние бар. Мысалы, аптасына әрбір баламен свидание құру. Яғни, мысалға 5 бала болса, бірінші күні бізде енді әдетте қалай, кішкентай балалар назарда болады да, үлкен балалар назардан тыс қала береді, иә. Сондықтан әсіресе үлкен балалармен жеке барлығын тастап кетіп бір жерге бару, иә. Ол міндетті түрде кафе болмауы мүмкін, иә. Білмеймін енді, ол баламен тіпті паркке барып қыдыруға болады, тағы да басқа енді дүние табуға болады. Сондықтан кез келген балаға мүмкіндігінше ана аптасына бір 15 минут, 20 минут, жарты сағат жай немесе отырып ап, әңгімелесіп, чай ішіп, иә, сен өміріңде не болып жатыр, не сезініп жатырсың, қандай жаңалықтар болып жатыр деп сұраса, яғни балаға ол да жеткілікті болады.
Бірақ соны әдетте мамалар ұмытып кетеді. Жүктілікке келетін болсақ, жаңағы анасы психолог тұрғыдан бір қандай жаңағы күйбілген қызба мінезді азамат болса, оның жаңағы жүктілігінде ішіндегі нәрестесіне жаңағы туар алдында әсер етеді ме? Міндетті түрде әсер етеді. Мүмкін бұл андай кейбір адамдарға бір шок шығар, иә. Жалпы бала біткеннен бастап бүкіл анасының жағдайы әсер етеді екен. Енді мен жалпы өзім психологпын, мен психологияда жүргеніме 19 жыл болды, иә. Бірақ соңғы 2 жылда мен психотерапияны оқып жатырмын. Яғни бұл тереңірек, иә. Сол психотерапия оқып жатырмын. Сол кезде тіпті көз алдымызда көріп жатырмыз, мына іште болған мамасының жатырында жатқан кездегі есте сақтау адамның бәрінде болады екен. Яғни, мынандай жағдайлар болады. Мысалға енді мен өзімде де болды. Осындай жағдай көп деп ойлаймын. Көп әйелдерде мына біздің әсіресе өскемен бойынша мына баланы алдырту керек, дұрыс емес бала туады деген сияқты бір жағдайлар айтылған болатын менде. Соның кейін оны алдырып тастау керек, ауру бала туады деген сияқты, иә. Яғни, ол кезде менің жаңағы білмеймін, эмоциямды айтып жеткізу мүмкін емес шығар енді сол кездегі. Енді мен қазір соны өзімнің баламнан көремін, да? Көрдіңіз ба? Яғни ол сол ол енді саналы түрде есінде жоқ, бірақ тело помнит все дейді. Яғни денесімен ол сезінеді сол кездегі қорқынышты. Яғни сондықтан осы мәселені бұл енді ашық енді айтып отырмын. Жалпы енді көп адамның миына сыймайтын шығар, бірақ осындай бар. Тіпті білесіз бе, мынандай дүние бар ғой. Ұл болып болады деп күтеді де, қыз туады. Осындай жағдайда мен байқаймын, көп осындай қыздар андай менің орным емес сияқты. Мен осы жердегі бір қызық бір сондай бір сезім болады да. Себебі олны ол боп күткен еді деген сияқты, иә. То есть бұл жаңағы басқа адамның менен күтетін бір қандай да бір талаптарына мен сәйкес емес сияқтымын деген сияқты мен өмір сүреді екен. Сондықтан жүктілік кезінде мүмкіндігінше ана өзін күту керек. Енді бұл жерде біз ана деп жатырмыз ғой, бірақ ананы күтетін кім? Оның жолдасы, иә, оның жаңа қасындағы ата-енесі, туыстары, иә, яғни оларға да осы жауапкершілікті бөліп беру керек деп ойлаймын, иә. Өйткені әйел енді шында да өзінен өзі ол нервничетпейді ғой. Сондықтан осы кезде мына жолдасынан, әсіресе сол жолдасынан қолдау алса, ол енді бала ортақ қой, сондықтан тіпті керемет болар еді. Жақсы, рахмет. Ал енді міне жаңағы кәмелет жасқа толып жатқан балалар жаңағы 14-тен 16 жас аралығындағы көптеген өзгерістерге ұшырап жатады. Осы тұрғыда ата-аналар нені біліп, неге, қандай жаңағы оқиғаларға дайын болу керек? Өйткені бала өзгеріске ұшырағанда жаңағы түбегейлі жаңағы баланың бет бейнесі өзгеруі мүмкін, дауысы өзгеріп жатады, немесе жаңағы қылықтары өзгеріп жатады. Енді қазір білесіз бе, акселерация заманы, қазір балалар өте тез дамиды. Тіпті 14 емес, мен психологияда енді 20 жыл бұрын, 21-22 жыл бұрын оқыған кезде біз 12 деп оқитын едік. 12 жастан басталады осы жеткіншектік кезең деп, иә. Қазір 10 жаста басталып қояды. Ата-аналар менімен келісер, білет, балалар өте тез дамып жатыр қазір. Яғни 10 жаста уже 4-ші класстан бастап балаларда қазір өзгеріс байқалады. Яғни олар мына жеткіншектер физиологиялық тұрғыда тез өсіп кетеді. Түріне қарасаң үлкен кісі сияқты. Бойлар ұзын, мамасынан ұзын, папасынан ұзын болып кетеді, иә. Бірақ та ішкі жан дүниесі әлі кішкентай. Осы екі дүние бір-біріне қарама-қайшы болып қалады да. Бала түріне қарап ойлайды, болды мен үлкенмін, бәрі мені тыңдау керек деп ойлайды да. Бірақ та көрдіңіз ба, біз ана ретінде, әке, апа, ата ретінде біз оны әлі бала көреміз да, біз оны қайта-қайта жоқ, сенікі дұрыс емес, менікі дұрыс дейміз да, оны басуға тырысамыз да баланы. Сол кезде ол сол бір қарама-қайшылық туындайды да. Енді жалпы тіпті мен өзім байқаймын, негізі біз кішкентай балаларға тіпті
тіпті көп назар аудармаймыз. Мен енді өзім балам болғаннан кейін айтып жатырмын ғой. Мысалға мынандай жағдай болды, бәріміз столда әңгімелесіп отырамыз. Содан кейін балам бірдеме айтып жатады, осы кезде апасы сөйлеп кетеді, әкесі сөйлеп кетеді, а бала ол кезде ойлайды. Ендеше мен ешкім емеспін. Мені ешкім тыңдамайды. Яғни ата-аналарға кеңес берер едім. Хотя бы осыдан бастап көріңіздерші. Жай бір анализ жасап, байқа көрсеңіздер, осыны байқалады. Мысалы, мен өзім көп байқаймын. Сол кезде, енді мен қазір психолог болғаннан кейін, мен балам айта алады да, неге мен тыңдамай қойдыңдар, мен бірдеме айтып жатырмын ғой деп. Иә? Ал көп бала бір рет айтады, екі рет айтады, ол тыңдамағаннан кейін үндемей қала береді. Яғни, келесі жолы ол мүлдем ойымен да бөліспейді, сондықтан өйткені жаңағы жеткіншектік кезеңде балалар жабылып қалады ғой. Сондықтан осыны ата-аналар бір қарас екен. Мамалар жай ғана бір отырып, бір анализ жаса көрсе, осында дүние байқалады. Біз оны байқамаймыз. Өзіміз де ол бірдеме айтып жатса, оның үстіне бірден айтып жатамыз да. Иә, сондықтан осы нәрсе маңызды. Енді жеткіншектік кезең деген енді өте ауыр кезең. Өте ауыр кезең, бұл енді ғылыми тілмен айтқанда сепарацияның бір үлкен маңызды кезеңі. Сепарация дегеніміз бұл бір адамнан екінші адамның бөлінуі. Жалпы сепарация ол босанған кезде басталады ғой енді. Мамасы мен баласы екі түрлі тұлға болады, иә? Бірақ осы сепарация дәл осы жеткіншектік кезде бір айқын көрінеді. Енді осы кезде сепарация жақсы өтсе, бұл болашақта баланың семья құруына, бақытты семья құруына жақсы әсер етеді. Неге бізде көп адамдар әке-шешесіне жабысқан? Мысалға, әйел мен күйеу болған күннің өзінде еркектер әке-шешесінің ойына тәуелді болып тұрады. Еркектер ғана емес, әйелдер де тура солай тәуелді болып жатады. Сондықтан осы жерде тіпті бізде ажырасулар өте көп болады. Сондықтан енді ата-аналарға айтарым, осы моментті дұрыстап өткізуге тырыссақ. Отбасындағы осы бір ата-ана деп жатырмыз ғой. Ата-ананың арасында болған жаңа қарым-қатынас балаға әсер етеді ме? Міндетті түрде әсер етеді. Жалпы баланың өзін-өзі бағалауын қалыптастыратын әкесі мен анасының қарым-қатынасы. Әкесінің анасына деген махаббат. Өзі соңғы кезде Инстаграмда бір ролик жүр ғой, көрген шығарсыз. Баласының көзінше папасы мамасын айтады, сен түрің жаман. Дейді. Сол кездегі баланың эмоциясын байқасаңыздар, өте қорқынышты эмоция, иә. Бала не істерін білмейді, жылайды, әкесін соғады, иә. Неге? Себебі бала бейсаналы түрде өзінің 50% мамасынан, 50% папасынан тұратынын біледі. Яғни, мамам жаман болса, яғни мен де жаманмын деген ойға келеді, ол балаға өте сондай ауыр тиеді. Енді өзіңіз ойлап көріңізші, мысалға. Сонда ол бала жаңағы эмоциясын шығарып, өзің жеке шекарасын қорғап жатыр ғой. Яғни мамасы жаман деген ол мен жаман деген сөз. Сондықтан осы әкесінің мамасына деген махаббаты, мамасының әкесіне деген махаббаты бұл жерде өте маңызды. Енді бізде шынын айтқанда мынандай әсіресе ер адамдар мына қалжыңдағанды жақсы көреді де. Ой, сенің мамаң жаман, ой, сенің мамаң анандай, мынандай деген сияқты. Яғни ол қалжың ретінде көбінде айтылады, бірақ та қалжың ретінде айтылған кезде бала білмейді ғой оны, қалжың ба, шын ба, өтірік ба. Сондықтан оның психикасына бұл мамам жаман деген сигнал барады да. Яғни мамам жаман болса, онда менің де 50% жаман, иә, деген ой келеді. Ал енді мамалар не істейді? Мамалар әкелерді жамандайды. Қандай бір жақсы семья болған күннің өзінде, ой, әкең сенің вечно сөйтіп жүреді, әкең сондай, әкең мұндай деген сияқты, иә. Бір қатты бір зілмен айтылмаса да, бір сондай нелер кетіп жатады. Сол кезде бала мына жағы да жаман, мына жағы да жаман. Сосын кейін өскеннен кейін мен қазір әйелдермен жұмыс жасаймын ғой. Көп әйел айтады, мен өзіме сенбеймін. Мен ана жерім толық, мына жерім жаман, мынау то есть былайша айтқанда өзін өзі бағалауы, өзін өзі жоғалтып алады дейсіз ғой. Неге? Себебі бала кезінен ол соған үйренген, әкем жаман, шешем жаман, ендеше мен де жаманмын деген сияқты. Сондықтан әке шешенің қарым қатынасы өте маңызды. Одан кейін тағы бір айтатын дүние осы жерде, иә, әкенің шешеге деген махаббаты мысалы қыздар үшін өте маңызды. Себебі әкем мамамды жақсы көрсе, иә, мамам әйел ғой, мен де әйелмін, иә, қызбын, иә,
Яғни, мен де махаббатқа лайықтымын деген оймен өседі. Сонда ол күйеуге шыққан кезде де өзінің күйеуінен жаңағы талап ете алады. Талап ету деген ол қалай? Ол мысалы әкел емес, ол өзінің қылығымен, жаңағы жеңілділігімен осы дүниені тарта алады. Сондықтан әке мен шешенің қарым-қатынасы 100% баланың тағдырын жасайды деп айтуға болады. Енді өмірде көптеген жағдайлар болып жатады ғой. Отбасылар жаңағы ажырасуға әкеліп жатады. Осы тұрғыда баланы жаңағы қалай әрекет ету керек, баламен қалай жұмыс жасау керек, қалай дайындау керек. Енді жалпы ажырасу деген шынында да үлкен проблема болып тұр. Ажырасу кезінде бала не ойлайды? Көбінде бала бұл мамасымен жаңағы бірге жабысып тұрады. Былайша айтқанда психологиялық жабысып тұрады. Одан кейін әке семьядан кеткен кезде бала ойлайды, әкем мені тастап кетті деп ойлайды. Яғни әкем мені тастап кетті. Ол баланың психикасы әлсіз болғандықтан ол түсінбейді. Мамам мен папамның арасында енді түсініспеушілік болды деп ойламайды. Ол ойлайды, мен жаман болғандықтан әкем мені тастап кетті деп ойлайды. Яғни баланың ойлаңыз болашағына ол сондай өзіне установка берді. Мен жаман болғандықтан әкем мені тастап кетті. Сондықтан осы болмас үшін алдын ала әкесі, анасы, барлығы баламен дұрыс сөйлесу керек. Яғни әке айта білу керек, мен сені жақсы көрем. Қаншалықты енді тіл жетеді, жаңағы ішкі жаңа контейнер деп айтамыз, психологтар, яғни контейнер дегеніміз біздің ішкі сезімдерді ұстап тұратын бір образды не ғой сөз. Сондықтан сол әкесі түсіндіре білу керек та оны. Мен міне сені бәрібір жақсы көрем, мен сені бәрібір әкең болып қаламын, мен сеніған кеп тұрамын деген сияқты. Ал бізде көп жағдайда мамалар баланы манипуляция ретінде ұстайды әкеге. Яғни көрсетпеймін, мен сүйтем, бүйтем деген сияқты, яғни бір шантаж ретінде. Ол кезде баланың ойлау керек анада. Әрине ол бір реніш, ол деген үлкен қайғы ажырасу деген. Енді соқтан осы кезде мамалар міндетті түрде баласының болашағын ойласа, әкесімен кездестіріп тұру керек. Әкесімен ғана емес, оның әке шешесімен, туыстарымен. Себебі кез келген адам үшін ата бабасы өте маңызды. Біз егер өзіміздің арғы тегімізді, ата бабамызды білмесек, оларды былайша айтқанда қабылдай алмасақ, онда ол да біздің өмірімізге өте ауыр. Өйткені мысалға психологияда мынандай дүние бар. Әкесі бала адамның оң қанаты деп алатын болсақ, шешесі сол қанаты. Яғни өзіңіз ойлаңызшы, мысалға оң екі қанатың болғанда қалай ұшады құс, иә? Ал егер біз әкесінің жағын алып тастасақ, яғни араластырмай, бала бірақ қанатпен ұшады. Сондықтан балаларыңыздың қанаттарын кеспеңіздер дегім келеді. Бұл жерде өте ауыр, әйел үшін бір тіпті енді жаңағы измена болып жатқан кезде тіпті бір кешірместей бір жағдай болып жатады. Бірақ та әкеден ешқашан айырмау керек. Бірақ та бұл жерде көрдіңіз бе, мынандай нәрсе бар. Әйелдер араласа берсін дейді де, бірақ та еркектер алыста кетеді. Соқтан әкелерге де айтарым, өйткені сіздің балаңыз ғой. Аптасына барып тұрыңыз, жаңағы жақсы сөздерді айтып тұрыңыз. Тіпті аптасына бір рет көріп тұрған кезде мүмкін сіз бір аптада бермейтін махаббатты беріп тастайтын шығарсыз. Ол сол бала естігісі келетін сөздерді айтатын шығарсыз, құшақтайтын шығарсыз. Өйткені енді шында да өмірде болай ғой, келді кетті деген сияқты, телефонда жатты деген сияқты. Сондықтан бұл ажырасу кезінде негізі көп әйелдер жазады, негізі мен ажырасқанмын, қалай менің баламның психикасы деген сияқты. Ол кезде де психиканы жақсы сақтап қалуға болады, тек бір-бірін жамандамау керек. Тек қана жаңағы қарым-қатынаста болу керек дейсіз ғой, әкесімен болсын, шешесімен болсын. Осы тұрғыда енді жаңағы ата әжелерімізді де айтып өтсек, тұңғыш балаларды көбінесе осы бір ата әжеге беріп жатамыз. Сол дұрыс па? Бірақ енді қазіргі таңда ондай жоқ шығар, бірақ кезінде болған. Осындай бір баламызды беріп қойып.
Иә, енді бұл мүлдем дұрыс емес. Бұл мен тақырыбым деп айтса болады. Мен апам баласымын. Бірақ айтау, мен бірге тұрған біз мамам мен папам, апам бәріміз бірге тұрғанбыз, бірақ мен апамның баласы болған. Әрине, апасының балалары, апалары енді шексіз махаббатты береді ғой. Бағанағы мен айтқан вседозволенностьті береді апалар. Өйткені апаларға біздің қазақтардың шамасы жетпейді ғой. Шамасы жетпегендіктен ана не деп береді ондай. Жүрсін, тиіспе деген сияқты, апалар сол нәрсені тәрбиелейді, ол әрине бір жағынан жақсы, өйткені запрет көп болмайды, бірақ бала міндетті түрде анасымен болу керек. Жалпы тіпті дәлелденген дүние, бала 2 жасқа дейін мамасынан 2 сағатқа ғана аз жауға болады екен. Өзіңіз ойлап көріңізші, 2 сағатқа ғана. А біздің аналар қайтеді? 1 жасқа Толмай жұмысқа шығып кете береді. Яғни баланың психикасы үшін бұл өте үлкен стресс. Сондықтан енді ол апаға бере салу деген бұл мен мүлдем қарсымын. Себебі бала үшін ана ғана керек. Ең басты 2 жасқа дейін ол анасы керек. Ал енді апасы әрине қасында жүріп, жақсы көріп, енді бар тәттісін әперіп, құшақтап жатса, ол нұр үстіне нұр, бірақ та беруге болмайды. Сол үшін білесіз бе, қанша адамның өмірінде қиындықтар туындайды. Себебі ол бала не анда емес, не мында емес. Өзінің, мен жолым болды, мен бір үйде тұрдым. Ал енді мынандай балалар бар, апасына бере салды да, өзінің туған бауырлары бар. Ол мына туған бауырларына да қосыла алмайды. Өзі бір жаңағы одиночка болып жүреді ғой, сондықтан осы өте негізі зиянын тигізеді. Яғни әже ана орнында қалу керек дейсіз. Иә, міндетті түрде. Иә. Қыз бала мен ер балаларға келетін болсақ, тәрбие жағынан жаңағы әкесі көбінесе ер балаларға тәртіп үйретіп жатады, ұрсып жатады, ал қыз балаларға мейлінше нәзік келіп жатады. Осы тұрғыда қыз бен ұл балаға жаңағы қалай тәрбие беру керек? Жалпы енді бұл жерде мындай шатастырады да, кейбіреулер ойлайды, ұл болса еркелетпеу керек деп ойлайды. Олай емес. Ұл мен қыздың психикасы біреу ақ қой, ұлға да махаббат керек. Иә? Мына алдында бір мынандай сөз естідім, маған қатты ұнады. Асхат Абжанов деген бар. Ол Аманашвилидің шәкірті. Ол мынандай сөз естідім, маған қатты ұнады. Негізі қыз балаға махаббат керек дейді. Және де оны қорғау керек дейді. Ал ұл балаға махаббат керек, және де сенім керек дейді. Ал бізде қазақ қоғамында осы уақытқа дейін біраз осы екі ұғымды шатастырып алған да. Біз қыздарды тәрбиелеген кезде мен саған сенем, ана бауырыңа қара, ана ағаңа қара деп тәрбиелейді. Сен қызсың ғой деп айтып жатады. Иә, сондықтан қазіргі әйелдер мықты да, ер адамдар біраз кішкене әлсіздеу болып тұр. Сол үшін. Ал керісінше ұлдарды тәрбиелеген кезде мен саған сенем, сен қолыңнан келет деп тәрбиелеу керек те, махаббатты беру керек. Махаббатты бермей бала өспейді. Сондықтан осы ой маған шынында да қатты ұнады. Ал қыз бала ол оны қорғайтын адам бар екен сезу керек те. Өйткені бізде анандай бар да, сен қыз болғаннан кейін сен идеальный болуың керексің. Идеальный әйел болуың керексің, бәріне шыдау керексің деген сияқты біз пасылды кішкене кезінен береміз да. Сондықтан қыз бала білу керек, оны анасы қорғайтын, әкесі қорғайтын, ағасы қорғайтын. Сол кезде сенімді, 100% сенімді болған кезде бала, қыз бала өзін қорғай алатын болады. Осы тұрғыда жаңағы отбасындағы көп деген жаңа қиындықтар болып жатады ғой. Көбінесе қазіргі таңда 4 пен 5 жас аралығындағы балалардың тілі шықпауы, яғни олардың сөйлемеуі, ол неліктен деп ойлайсыз? Бұл ата-ананың баламен сөйлеспеуілігінен болады ма, әлде баланың өзінің жаңағы іштей сөйлегін келмейді, әлі дайын емеспін деген бір сигнал береді ме? Енді бұл шында да өте үлкен проблема. Қазір қайда қарамасаңыз, әрбір семьяда, әрбір әулетте бар сияқты ондай бала. Енді шын мәнінде енді мен оның себебін білмеймін екен, оны бір айта алмаймын, бірақ та енді гипотезалар бар. Гипотезалар бар, яғни жаңағы телефон цифровой аутизм деп айтып жатады. Өйткені кішкене кез бала туа сала телефонды қарайды да,
соқтан ол әсер етеді деп жаңағы тамақ әсер етеді деп жатады. Кейбіреулер анасының жағдай әсер етеді деп жатады, я, яғни білмеймін енді оны, мен енді ол жағынан маман болмағандықтан былай қатты айта алмаймын, бірақ та енді білмеймін енді бұл тіпті осы жолы бір оқуға барған бір қыздан естіп тіпті шошыдым, ондай балалар әлде де көбейе түседі деп деген. Енді қорқынышты. Бұл жерде айта кететін басты бір кеңес деп айтайыншы, иә, баланы бір жасқа дейін де ана байқай алады негізі. Айткені сол екі жасқа дейінгі уақыт сензитивный деп аталады ғой, жаңа сензитивный деп аталады. Ол яғни бала сезімтал болады да кез келген дүниені тез қалыптастыра, тез бүйтіп өзіне сіңіріп алады, иә. Ал біздің ата-аналар сол уақытты өткізіп алып жатыр да. 3 4 5-ке дейін ата-ана жүреді, иә, әкесі де жай сөйлеген сөйлеп кетеді деген сияқты бір өздері ой тауып алады да, сол балаға мамандарға жүгінбейді. Жеңіл қарайды дейсіз ғой. Иә, сондықтан бір жастан асқанан кейін бала көзге қарамады ма, өзінің атына қарамады ма, білмеймін енді саған күліп қарамады ма, осындай белгілер болған кезде міндетті түрде жүгіру керек, мамандарға бару керек. Себебі сол кезде жұмыс істеп жіберсе, бала жаңағы сөйлеп кетуге, нормаға ілік кетуге оның мүмкіндігі көбірек болады. Осы тұрғыда психологияға келетін болсақ, енді барлығымыз осы психологияны жаңағы дені дұрыс жаңағы адамдар, өзінің жаңағы білетін, өзіне сенімді адамдар бармайды, яғни жаңағыда керек кезде ғана бір қандай бір мәселе бойынша ғана барып жатады, иә. Қазіргі таңда бұл жаңағы ұғымды немесе жаңағы қандай да бір ауытқуы бар адамдар ғана барады деп жатамыз. Қазір бұл түбегейлі өзгерді, яғни жаңағы қарапайым адамдар да күнделікті өмірде де осы бір психолог мамандарға жүгініп өзінің жаңағы ішіндегі дүниесін айта алады, иә. Осы тұрғыда айтып өтсеңіз, психолог мамандарға барған жөн бе? Жалпы енді мен тіпті айғайлап тұрып айтар едім, әрбір адам психологқа бару керек деп. Иә, себебі енді мен оқыған кезде осыдан уже 22 жыл 23 жыл бұрын айтатын еді, психолог деген немене, ол алқаштарды емдейсіңдер ма деп айтатын еді, ол психтар бара ма деп, иә. Қазір шында да әйтеуір түзеліп келе жатырмыз ғой, бірақ та әлі көп түсінбейтін адамдар бар да. Психолог дегеніміз бұл адамның жанын емдеуші, яғни кейбір адамдар айтады, ой, менің бәр жерім нормально деп, маған керек жоқ деп айтады, иә. Бірақ та психолог ең бірінші, білесіз бе, денсаулықты емдейтін адам. Солай қараса деп ойлаймын. Себебі қараңызшы, біз мынандай сөз бар, все болезни от нервов деген, иә. Қазір тіпті бәрі дәлелденген, кез келген аурудың түбін, кез келген деп айтпайын енді, бір 80% аурудың түбін зерттесек, ол жерде бізде жаңағы психологиялық проблемалар шығады. Яғни тіпті осы психологиялық проблемаларды емдеген кезде ауру да емделіп кетіп жатады. Яғни бұл, ал енді ауырмайтын адам жоқ, кез келген адам ауырады, 100% адам ауырады шығар. 100 демекші, жәрі 90% адам ауырады, сондықтан ол адамдардың бәрі психологқа баруға болады. Одан кейін жаңағы балам айғайлап қоям, баламды соғып қоям, күйеуіме қандай айғайламайын десем де айғайлап қоям дегеннің уже өзі проблема. Осы проблемамен де бара беруге болады психологқа. Яғни психологқа керісінше қазір өте дамыған адамдар барып жатыр да. Сондықтан психологқа мүмкіндік болса барса дұрыс деп ойлаймын. Жалпы ата-ана жаңағы қандай болуы керек, қалай өздерін тәрбиелеуі керек? Айтып жатады ғой, жаңағы біреуге тәрбие бермес үшін жаңағы өзіңді бірінші тәрбиелеп ал деп. Осы тұрғыда жаңағы енді отбасын құрып жатқан жандар бар, олар енді жаңағы алғаш ата-ана атанады, иә. Осы тұрғыда баланы тәрбиелеу барысында қалай дайындалу керек? Өйткені көптеген дәрігерлер айтып жатады, бала дүниеге келген кезде анасы да әкесі де бірдей қатар жүру керек деп. Енді жаңағы алдында да айтып кеттік қой, ата-анасының қарым-қатынасы маңызды деп, иә. Ең басты ол әйел адам мен еркек адам бір бірімен сөйлесіп үйрену керек. Бізде ермен зайыбы ол сөйлесе алмайды.
сөйлесе алмайды дегенде қалай біздегі сөйлесу жаңағы ана кредитті жабу керек еді, үй алу керек еді, ана тойға немене апарамыз, білмеймін, сол сияқты бір әңгімен төңірегінде болады, яғни екеуі бір-бірін естімейді. Сондықтан осы дүниені сөйлесіп үйрену керек та кешшес, ең бірінші. Бала дүниеге келмес бұрын. Екіншіден, жаңағы айттым ғой, контейнер деп бағын айтып жатырмын ғой, жаңағы анасы, әсіресе анасы ішкі состояниясын ұстай білу керек. Яғни өзінің қалауын естіп, мысалы мен бүгін кәмпит жегім келіп тұр ма, кәмпит жейін. Далаға шығып қыдырғым келді ма, қыдыруым керек деген сияқты. Анасы өзін жақсы сезінсе, ол баласы міндетті түрде 100% бақытты болады. Сондықтан аналар әсіресе былай еще мынандай басталады ғой, күйеуге шыққаннан кейін қыз бала келін болғаннан кейін ана қайын жұртқа жағу үшін, күйеуіне жағу үшін жоғалып кетеді да. Сол жақта өмір сүріп кетеді да, ана мені жақсы көрсе екен деп гүл растворится дейді ғой, ана әйел адам былай жоқ болып кететін сияқты болып кетеді да. Олай қатты беріліп кетпей, мына өзінің ішкі менінді ұмытпау керек та. Неге ол әйел өйтіп жоғалып кетеді? Себебі ол әйел ойлайды, мені олар сөйтіп сол үшін жақсы көреді деп ойлайды. Ауыл адамдар мүмкін жақсы көретін шығар, бірақ та біз енді қазақтар білдіре алмаймыз ғой соны сезімді. Иә, сен жақсысың, мен сені сол үшін жақсы көремін, бағалаймын деген сияқты, иә. Сондықтан осы жаңағы өзінің құндылығын да ұмытпай, өзінді еркелете білсе, сол кезде бір баланс болады. Жалпы адамзат баласына жаңағы өміріндегі барлық дүниелер, немесе жаңағы мінез құлқының барлығы осы бір бала кезден болған оқиғаларға тікелей байланысты. Осы тұрғыда жаңағы өсіп келе жатқан балалар неше жасқа дейін ойын ойнау керек, ойыншық ойнау керек, сосын кейін жаңағы мектепке барады, иә, тиісінше 6 жастан. Сол тұрғыда жаңағы мектепке барған кезде ата-аналары бірден қандай да бір үйірмелерге жазып қойып жатады. Осы тұрғыда балаларға жаңағы қандай да бір шектеу қою керек пе? Осындай уақытта ойнайды, осындай уақытта үйірмеге барады деген сияқты. Енді жалпы мынандай дүние бар, иә. Тіпті психологияда ол бөлінеді, 6 жасқа дейін ол ойын баласы. Иә, ойын баласы. Оның негізгі іс-әрекеті ойын деп аталады. Яғни 6 жасқа дейін бала міндетті түрде ойнау керек. Ойнау арқылы оқытқан кезде баланы ол тез қабылдайды. Иә? Ал енді жалпы бастауыш сыныпта да, тіпті 6 жасында да мұғалімдер бүйтіп ойнатып отырып сабақ берсе, бала әлдеқайда тез қабылдайды. Одан кейін 6 жастан кейін оның негізгі іс-әрекеті уже оқу бола бастайды, иә. Енді жалпы мен өзім осындай жаңа балаларды дайындау орталығының есімін. Сол кезде мысалы ата-аналар келетінде былай айтады. Иә, күні кешке сабақ оқысын, ағылшынға жазып қойыңыз, логикаға жазып қойыңыз, ана күреске барсын, тағы да вокалға барсын деп тізімді құрып шығады да. Сонда мен айтамын да, ойбай-ай, мынау баламнан қалай көтереді? Мүмкін емес қой баланың психикасы деп, иә. Яғни тіпті ол бірінші класта солай жазады да. Бұл жерде көрдіңіз бе, біздің аналарымыздың, бұл жерде аналардың, әкелердің бір жүзеге аспай қалған армандарын баласына жабыстырғысы келеді да. Өйткені ол бала кезде мүмкін пианинода ойнағысы келді, ол соны жаңағы мен балам пианинода ойнау керек, мен сурет салмай қалғам, мен балам сурет салу керек, мен өлең айтпай қалғам, бұл айту керек деген сияқты өзінің бір орындай алмай қалған армандарын балаға жазады, жабыстырады. Бірақ осы кезде көтере алатын бала бар, көтере алмайтын бала бар. Балалар әртүрлі ғой. Мысалға менің практикамда болды, бір қыз болды, бізде ай бармайтын жері жоқ, бірақ бәрін көтеріп жүреді. Өйткені ол баланың тума өзінің энергиясы көп. Сондықтан ондай болса әрине көтере алады. Ал бірақ біздің ата-аналар жаңағы балаға өзінің орындалмай қалған арманын жабыстыруды қою керек деп ойлаймын. Жақсы, көп рахмет. Бізге берілген уақытта өз мәресіне келіп жетті. Арнайы уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, Жаңа Қазақстан келесі санда жүздескенше аман сау болыңыздар.